Сонымен қатар Ақсу қаласының орталық базарында әр сенбі күндері ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтеді. Жергілікті тауар өндірушілер әлеуметтік бағада Бұқараға өз өнімін ұсынады. Ауылдық округтардан келген шаруалар картоп, сәбіз бен орым жапырақты 95 теңгеден саудалайды. Делдалсыз сауданың бағасын арна тілшісі де байқап қайтты. Сөресінде қолдың майы 3900 теңге. Бірінші сұрыптағы жұмыртқаның ондығы 450 теңгеден сатылды. Ал ет бағасы оның ішінде жылқы еті 2500, сиыр еті 2300, қой етінің келесі 2000 теңгеден. Демалыс күні ұйымдастырылған жәрмеңкеге 6 ауылдық округтің қожалықтары өз өнімін ұсынды. Біз мынау жәрмеңкеге жұма сайын қолжетімді бағамен өнімдер әкелеміз. Яғни Ақсу қаласында 6 ауылдық округ бар. Барлық әкімдер ауылдағы шаруаларға жаңағы етін, сүтін осында келіп сатуға жәрдемдесеміз. Және де халыққа қол жетімді бағамен сатылады. Тек пияздың бағасы түспей тұр. Әлеуметтік жәрмеңкеде 240, кейбір сауда нүктелерінде 290 теңгеден сатылды. Сондай-ақ бұл күні нан тұрғындарға тегін таратылды. Жәрмеңкеге таңертең келген қала тұрғындары ұйымдастырушыларға алғыс білдіріп, өнім бағасына риза болды. Ярмаркада өте бағалары доступные. Бізге пенсионерам очень, нас пенсионеров очень радует. Жақсы почаще болып тұрсын. Картошкалар 95, еттер 2300-ден. Нан бесплатно беріп тұрады. Жұмыртқа, анау мынау, енді жеміс жидек алам, жиендеріме, немерелеріме. Иә. Каждый неде келемін. Үйде болсам, пайызы разы келемін. Картоп жейміз өте арзан, 95 теңгеден болып тұр. Сәбіздеріңіз мінекей, иә, сүттеріңіз, еттеріңіз бәрі халыққа деген қол жетімді. Қол жетімді, өте рахмет айналайындарымыз. Өте тамаша, тазалық бәрі әйбәт, тамаша. Өте ризамыз. Өңірлік өнімдер бағасының негізсіз қымбаттап кетпеуін әкімдік жанынан құрылған арнайы мониторинг топ жіті қадағалайды. Жәрмеңке апта сайын әр сенбі күні өтеді. Әйгерім Тоқпанқызы, Алексей Михедов, Ертіс Ақпарат, Ақсу қаласынан.